Осы түрк дәуіріне тиесілі селжүктар заманынан қалған ғимараттардың бір шоғы тура осы мен тұрған жерде. Міне лиман. Осындай Анталияның ерек құбылыс қой негізі. Енді осы видео арқылы сіздерге қалай Анталияда арзан өз жолыңмен келіп кетуге болатындығын айтуға тырысамын. Міне осы Калечидің пляжы осы. Осы жерден бастап араласаңыздар болады. Туристік көшелерінің бірі десем болады. Жаңа айтқан Ностанжи трамвайым осы. Осыған мініп Каспи картамен төлеуге болады. Ары қарай қалалық пляж Конялтқа бара аласыз. Осы жерде отырып сұхбат құрған. 42-тің аяғы болса да Анталияда әлі туристтар өте көп. Сәлем ағайын, бүгін сіздерге керемет видео ұсынғалы отырмын. Сіздер білесіздер, Анталия бүкіл Түркияның маржаны болса, ал осы Анталияның көзінің қарашығы ол Калечи, көне қаланың қалған бөлшегі. Енді қазір сол жерге келдім. Тура Анталияның қақ ортасы, Анталияның о баста 2-ші ғасырда жаңағы ізі қаланып, қаланың қабырғалар тұрғызылған ауданға келдім. Ал мына менің артымда тұрған мүсін. Бұл Бергама деген патшалық әулетінің мүшесі, Аталос 2-ші деген әскери қолбасшы, және қараңыз Анталия кентінің құрушысы дейді. Осы Анталия қаласын құрған адам. Енді қараңыз, бұл Аталос 2 өзінің атының құрамына осындай Атталия деп айтылған, ең алғашында бастапқыда Анталия қаласы. Соның құрметіне жаңағы командирдің, ал кейін Атталия, ақыр соңы сонымен Анталия болып қалыптасқан. Бұл командир енді порты бар, керемет қала тапқан ғой. Міне соның құрметіне мына мүсін. Ал енді достар, мен әдеттегідей өзіміздің Оғыздың ұрпағы селжұқтардың ізін іздей бастаймын Анадолы топырағынан. Енді қараңыздар, мына ғажап, мына қабырғалар, міне осы қабырға артында көріп тұрсыз, иә, мұнара тұр. Евли мұнарасы дейді. Осы Анталиядағы Аладдин Кейкубаттың тұрғызған ең алғашқы ислам құрылысы, ислами ғимарат. Міне мына қабырғаны да Аладдин Кейкубат заманында тұрғызған, достар. Қазір жанына барып жақынырақ көрсетем. Және мына артымда былайынан көрсетейін. Сағат көлесі деп айтам. Қазір жөндеу жұмыстарына жабық тұр. Мынау сағат орналасқан башня, негізі қабырғаның қалған бір бөлшегіне орналасқан ғой. Екінші Абдулхамид Султан бар, сіздер жақсы білесіздер. Абдулхамид екіншіні сериал бар, Абдулхамид хан деген, иә. Соның тақта отырғанына 25 жыл болған мерейтойының құрметіне жаңағы неміс патшасы Вильгельм екінші Абдулхамид Султанмен дос болған. Жалпы османдар кезінде немістермен қарым қатынас жақсы болған Осман Султандарымен. Сол сағатты сыйға тартқан екен Абдулхамид Султанға. Тек осы Анталиядағы башняға емес, Түркия бойынша сол 1900-ші жылдардағы көптеген мұнаралардың сағаты неміс патшаларымен сыйға тартылған екен. Достар, міне айта кетейін, осы жерді Калечи деп айтады. Мына жаңағы Адрианның мүсінінен басталады. Осы ауданнан мына жақтың барлығы сауда дүкендері, түрік асханасының барлық дәмін татуға болады. Барлық дүрімнің небір түрі, түрік тәттілері, баклавасы бар, күнефесі бар, барлығы бар. Мына талдың асының бәрі дүкендер. Сосын мына жақтан кірсеңіз ескі базар, мына жақтан, я болмаса жолын көрсетем, мына жақта өзінің қақпасы бар ескі ғимараттың. Жалпос Калечидің 11 қақпасы болған дейді. Бәрі сақталмаған, біразы бұзылған, жығылған дегендей. Сақталғандарын көрсетем қазір сіздерге. Достар, міне жаңағы мұнараға қала қақпасы
Cumhuriyet Caddesi deyip memleket köşesi Seljuk mahallesi eken koy, özü atı da Seljuktarın kürmetine koyulsa kerek. Kala kakpası osu, osunu kale kapısı deyip kala kakpası dostlar. Al mınaday tahta işadağı jazularda Seljuktar kaldırgan Arap kartmen tarihti jazadı, keyde Kur'an ayetlerin jazadı. Seljuk kitabesi деп айтады екен. Біздің балбал тастар сияқты ғой енді. Есте қалуы керек, есте қалсын деген дүниелерді жазады. Мынау сол қақпаның сақталған екінші шеті. Мына осы мұнараны Аладдин Кейкубат салған. Осы мұнараға қарсы мында мына аялдама тұр және мына трамвайдың жолын көріп тұрсыздар иә. Осы жерден Көнялты жағажайына bir 10 минутта жеткізетін ностальжи трамвай жүреді. Қазір өтіп жатса, оны да сүйретін видеосын түсіріп алам таспаға. Сонымен мысалы, осы жақтан отель қарасаңыз, теңізге барып түсе аласыз және ол қалалық пляжға бармай-ақ, осы жердің өзі жартаста орналасқан, жартастардан төмен түсіп, шомылуға болады. Ол да бар. Алыс кетпей-ақ. Достар, қазір мені осылай жүрсеңіздер, мынаның алдымен өтемін. Сонда жаңағы Ивелий Мунаре. Достар, мені жаңағы мұнара бітті. Мұнара біткенде мынау мазар. Ал мынау Мевлеви хана дейді ғой, мәуляналардың жандай. Қылыммен, ілімен айналасқан жерлері Мевлеви хана дейді. Бір замандары бос тұрған кейде жаңағы дервиші дейді ғой. Солар мекендеген бір замандары қоймаға айналған дейді. Бірақ қазір мұражай болып келген қонақтарға есігі ашық қызмет етіп тұр. Осы аудан ең жаңдай туристтар көптеп келетін тарихи орындардың орналасқан көп шоғыр орналасқан жер ескі қаламызған. Сонымен осылай төмен түсіп солға бұрыласыз. Сонда қазір біз Селжүктар салған Аладдин Кейкубаттың салған мұнарасын көреміз және медресе бар ол жерде. Медресе. Міне осылай түсесіздер мына жолмен. Мына Анталия Мевлеви ханасы дейді. 8:30-нан кешкі 8-ге дейін кіру тегін. Түркияның бір жақсы көптеген мұражайлар бәрі емес қой енді. Тегін. Ал міне осы түрк дәуіріне тесілі Селжүктар заманынан қалған ғимараттардың бір шоғы тура осы мен тұрған жерде. Мына артымдағы Ивелий мешіті мен соның мұнарасы. Және қазір көрсетейін жаңағы артымдағы шатыры көрініп тұр. Мына дуалдың арты мәуләнаның ғимараты дедік, білім алған. Және міне мешітіміз тура жанында Селжүклы медресесі дейді. Кезінде бас аяғы Селжүктармен салынған ғимараттар тура осы жерде міне. Мына бір әдемі ойық болып жасалған жерді Мукарнас дейді. Бұл ислам түрік архитектурасының бір ерекше стилі. Осындай медресе ислам ғимараттарына тән дүние. Мынандай. Мынаның бәрі түпнұсқа, мына кіреберіс түпнұсқа. Кіреберістің барлық түпнұсқа. Кезінде де медресе болған болса, қазірде іші базар, туризм саласына қызмет етіп тұр. Осы жерлерден өздеріңізге керек естелік, сувенир ала аласыздар. Ата мен апаның мүсін жасап қойыпты. Керемет,
hemşeler. Ғимараттың құрылысы әндай төрт бұрыш. Байқап тұрғаныңдарыңыздай, барлық қабырғалар сақталмаған ғой, міне бөлме-бөлме болған негізі. Мынадай көрдіңіздер ма, мына жақта бөлмелер болған бөлек. Міне есіктері. Tastar tarih söyleyip dursa, onu körü bir ganivet dostlar. Osı üçün de Türkiye'ni aytkım gelgeni osınday keremet sol tarihi eskertkişlerdi. Aslında bizdin özümüzge jaqın oğuzlardan, musulmandardan qalğan ғимараттарды solardın izin tügende erekşe bir ganivet. Al mine mınau mumara erek-erek bolıp jasalğan üçün Yevli деп айтылат, орыс аударса рифлённый деген ерекше стилде жасалған. Мына көк мозаика тастармен жазу жазылған негізі. Қазір біраз кетіп қалған екен, өшіп қалған. Мынадай жазуларды міне Селжүклі китабесі дейді. Қараңдар, Анталиядағы ең ескі, ең көне мешіт осы жер. Yevli Minare Camii deyip 1230 yıl deyip tır. Körüp tırsızlar. Mına da endi janağınday jazularda oku bugünge deyin kıyındık doğuza deyken. Osı tarih jazıla deyken. Aytkanımday kim soğuktu, ғимарат kaşan soğuktu. Biraz nuskalar var eken. Nenin jazılgan turalı. Mine endi meşitler turalı. Men Antalya'nın en köne, en ülken, en kişkentay meşit deyip bölek negizi video jasağam. Бірақ сонда да кір десеңіздер кірейін. Ау, бісмилла. Туристтар өте көп екен. Бүгін күн сенбі. Мына жерде ашық-шашық келген кісілер болса, кейін өне болады. Git немісше сөйлеп жатыр. Германиядан келген туристтар болса керек. Германиялық. Достар, бұл мына керемет дүние су құбырының болғанының дәлелі. Бұрындары табылмай, кейін бір реставрациялық жұмыстар жүргізілгенде осы жүйені тапқан екен кәрі жүйесін. Қараңыздар, бұл жанағы Мевлеви хане дедім ғой, сомен байланысып жатыр екен. Мынау қыстың күндері осы жерден жанағы ыстық су жіберіліп, мешіттің ішін жылытып тұратын дегенде ойлар бар. Бірақ я болмаса қаланың, бүкіл қаланың су жүйесі деп айтылатын да ой пікірлер бар. Қараңыздар. Мешіттерге келгенде садақа тастауды ұмытпаңыздар достар. Осындай әдемі орындардың сақталып қалуына себепкер боласыздар. Достар, қазір мен Мевлеви ханаға кіріп жатырмын. Басты ғимараттың міне сол жағында мына бір кішкене жерді хамам болған дейді. Жаңдай. Осы бөлшекті хамам болған дейді. Мына жерде шынымен қоршақ қойыпты. Асында мынадай бір оғы шұңқыр бар. Терең шұңқыр бар екен. А міне аяққа сызбасында жасақ қойған екен ғой, міне хамам сирет
kaldırıp deken Türkiye'nin monçasını hamam deyip aytat bilesizleri. Aha mine. Aha mine. Ayak giyimi şiştik. Merhabalar. Merhabam. Mavlanaların biri. Işı qoŋır salqın adem bolıp tur. Aşağı kırıp göreyik. Bu janağı sabah okuyun bölme şekilde. Stüller, orındıklar. Bak, bana ülken bölme. Өш жерде отырып, сұхбат құрған деп тұрмын да, жобамен өздері әңгімелесіп, мына киімдері мәуленалардың киген осындай болған бас киім. А мына мәуленаның зікір салатын тәспісі дейді. Мына жерде Şam, Mevlana'lar koldangan. Alına üç Kur'an da saxtaydın. Kur'an kitap saxtaydın. Ne, kabuğa gen Kur'an kitap saxtaydın. Bas kim? Amına Mevlana'nın bas kimin sikke de vaytadı ken bu sikke külah deyip dur. Mevlana'nın bas kim olsun deyip. Kolunda mınadı ıbıstır. Dostlarına bas kimi, müyüz moyunda asıp durgan, no, kakostun kabuğundan jasalgan ıbıst mınadı kakostun. Ne yerde? Aybalta mı, nayza mı, aybalta mı bilmeyim, ben de uzun. Mine. Alına fotoda sol Mevlana'lar Galata Mevlevi hanesinin sürüdükken Osında өлең айтатын жерлерін, не дейді мында Мутриб хане деп айтады екен. Осындай мына теңіз тастарымен жасалған ғимарат. Қанша күн ыстық болса да Анталияда осындай тастан жасалған ғимараттардың іші салқын болып тұрады әдемі. Onda tağı bir bölme var eken, şeyh'tin bölmesi deyip, şeyh odası. Körek şeyh'tin bölmesin. Ne? Kollarında Kur'an kitap. Derviş. Derviş deyimiz var. Al mına hazır sen bulduk oyunda. Bahornica deyip, buhur. İşine türlü anday. Ароматтарды салып, түтін шығып, жатады. Арома терапия деме, не дейді екен енді. Мынау да сондай шелек. Ары қарай мынадай жоғары шығатында тепкішек бар екен негізі. Бірақ ол жаққа жол жабық. Мынандай бір заттар тұр. Енді сол заманнан қалған ескерткіштер ғой достар. Анаң қараңыз, әлемнің Мевлана үйлерінің картасы дейді әлемдегі. Әлемге таралған картасы. Ого, өте көп. Америка. Мына жеріңіз Қырым деп тұр. Енді Османлы кезінде Осман дәулетінің қол астында болған жердің бәрінде осы Мәуленаның үйі бар деп түсініп тұрмын мен. Мынау да сондай бір ескерткіштерінің бірі.
bronzadan жасалган эт. Тура осы жан Мәулананын үйүнүн оң жагында Зиндирхан Мехмет бей дейди го, түрбе деген зират биздинше. Және Нигар хатым дейді, ол кісін білмедім екен. Зиндирхан осы Мәулевидің үйін, Мәулеви ханыны соққан адам екен. Міне енді ары қарай кеттік. Достар, міне мен жаңа кері көтерілдім. Жаңағы айтқан ностальжи трамвайым осы. Осыған мініп Каспи картамен төлеуге болады. Ары қарай қалалық пляж Конялтыға бара аласыздар. Енді көтерілу себебім қараңыздар. Жаңағы Адрианның мүсіні тұр, иә. Былай қарай кеткенімде Адрианға қарсы тұрғанда сол жақ бетте Селжүқлы заманының бір шоқ туындылары болса, енді одан былай оңға қарай кетсек, римдіктерден, гректерден қалған біраз тарихи ғимарат, шіркеулерді тамашалауға болады. Олай болса, кеттік. Кеш жүресіздер. Негізі мына ішімен де жүруге болады, бірақ ойлы қырлы жер. Мына жер тұтастай. Мына жақ көріп тұрсаңыздар, теңіз жартастың үстінде тұрған жер ғой. Көне қала болғаннан кейін көшелері тар, ойлы қырлы. Сонымен былай әдейі сіздерге көрсетіп жатырмын, келіп жатсаңыздар, қайттан шығып былай тіке жүресіздер. Сонда Адриан Капысы деген бар, үш капы дейді. Түркше үш капылар дейді, я болмаса Адриан Гейтс дейді. Сол жерге барамыз. Достар, негізі ақша айырбастау, девиз деп айтылады. Сондай нүктелер, көбісі осы ауданда орналасқан. Ақшаны осы жақтан айырбастаған ыңғайлы девиз деп тұрады. Ал банктерде кішкене тиімсіздеу, егер валютаны айырбастайын десеңіздер. Жол бойы осындай әдемі, керемет, түріктің өнімдері бар, көшелермен өтесіздер, әдемі дәмханалар бар. Мына жақта міне жаңа мен айтқан едім, ескі базар бар деп қараңызшы. Соны міне базардың арғы бет, базардың кіре берісі мынаның бұрышына. Онда аралауға болады. Былай кіресіздер. Локум бар, неше түрлі. Қазір міне асқабақтардың маусымы, сәйкесінше асқабақтанда шырынын ішуге болады міне. Анталияға келсеңіз, кокос міндетті түрде дәмін тату керек. Анар бар, көп енді. Дондор, мадит, балмұздақ. Анталияның бір әдемі жері, туристік көшелерінің бірі десем болады. Кейін бутиктар да бар, барлығы бар. Қандай әдемі субұрқа. Міне осындай әдемі көше әлі келе жатырмын достар. Достар, кісінің көптігін көріп тұрсыздар, алды артында толған адам. 40-тың аяғы болса да, Анталияда әлі туристтар өте көп. Қазір оның үстіне бархат маусымы дейді ғой. Мынандай қатты буу тарелка деп жатамыз, қатты ыстық басылып, бір әдемі жаз басталған кезең. Сол үшін де әлі де маусым ашық, шомылу маусым әлі жабылған жоқ. Барлық отельдер жұмыс істеп тұр, оның үстіне созды отельдердің жұмыс істеу мерзімін. Міне қанша адам осылай келе жатырмыз. Міне тақадық достар, көрінді көне қаланың қабырғалары. Енді бағанағы мен көрсеткен мүсіндегі Атталос 2 сол үш жерде жаңағыдай дәулет құрып отырғанда Рим императоры Адриан келеді да Анталияны басып алып өзінің қысқы резиденциясы етіп сайлайды. Міне ұзақтан өте жақсы сақталған мынау Адриан қақпасы, я болмаса түркі ағайындар үш қапылар дейді, үш есік болғаннан кейін
Мына караңыз. Сол Адриан кыскы резиденциясы Ошака келгенде сонун курметине салынган монументалды курулуш экен, мына какпа. Сынай жерде мындай ханымал какпа бар, осы жерде кызык, мына көгөршүндөрдүн тырсын карыңыз. Кабыргага жабыштырабыз. Мине достор, осы жерден бастап араласаңыздар болады Калиичиде. Калиичи осы ескі қала дедік қой. Қаланың ішіндегі қала, көне қаланың бір бөлшегі, кәдімгідей заманнан заманға ауысқандай сезімде боласыздар. Мен өзімен селжұқтардың ізін іздеймін. Ал мысалы еуропалықтар, орыстар бірден жаңағы енді діндес болғаннан кейін ба осындай шіркеулерді Рим гректерден, әсіресе гректерден қалған дүниелерді түгендеп кетеді. Ал біз селжұқтардың ізін іздейміз өзіміздің ағайындардың, ата бабамыздың дегенде. Мына жолдар мен не бір арбалар да өткен ғой. Қараңыз, тас майысып кеткен ғой. Тас та майысып, көрдіңіздер ме? Міне, осындай ғажапты қалай көрмейсіз. Өтіп баратқан адам мен бағананың биіктігін байқасаңыз болады. Міне, осылай Анталия қаласы кезінде қоршалып тұрған. Сонымен сол Атталус Пергам патшасынан кейін римдіктерге тиесілі болған. Арқарлар сияқты тұрған кептерлер. Арқарлар сияқты. Тау ешік. Мұнда да бар екен. Арыстанның бейнесі әдеттегідей енді мәрмәрді оюдың шебер болған ғой сол кездің адамдары. Не деген ұста болу керек, мынаның бәрін жасау үшін. Құрдан бір ештеңкені жабыстыра салмаған. Мына қараңызшы, арқаның астында әдемілеп қойған екен. Гүл. Гүл жануар тақырыбы көптеген өркениеттің туындыларына арқау болған. Міне осындай әдемі жер. Ал достар, міне бір емес, екі емес, 10,000 жылдықтар бойы төселіп жатқан мына тастың үстімен бізде жүріп өтейік. Ал кеттік. Ішін көрсетейін. Ішінде енді үйлер, түрік үйлері дейді. Сондай Осман кезінде соғылған үйлер бар. Қазір оларды көрсетіп, ерекшеліктерін айта жатармын. Міне жаңағы есіктен өткеннен кейінгі қалаға көрініс былай. Бұл жерде де арыстан. Қараңыз, мына жерде есік тұр. Мына мұнараның іші қуыс болып тұр ғой сондай. Күзет, солар қарауыл тұратын жер болған ғой демек. Аха, мында терезе бар екен. Күшті. Міне 42-тің соңы, гүлдер жайнап тұр, туристтер күннен тығылып көлеңкені паналап тұр. Анталия қайнап тұр дейікші. Осылай. Енді бұл жер осы қанша аудан екен қарап сіздерге жаза жатармын. Ауданын қазіргі көне Калиичидің осылай әдемі саяхатыңыздан жақсы естелік қалатын орындардың бірі. Осындай бұрынғы заманнан сыр шертіп тастар сөйлеп тұрған осындай шағын тар көшелермен жүресіз. Мынаның бәрін енді реставрация жасап сүйкімін келтіріп қойған ғой. Айтпақшы, міне осы Калиичидің іші толған отель, тарихи үйлерде, ғимараттарда жатуға болады. Бағасы ондай қымбат емес мысалы. Жақсы.
Мында бираз турист жинал кап, но не экен. Кай тилде сөйлөп? Достар, мен европалыктар. Кичинтай бала мен үлкени бар, жасы бар, кайсы. Бәрі саяхаттап жүр, ел көріп, жер көріп жүр. Саяхаттаудан қорықпаңыздар, оның үстіне Түркия қанша инфляция болса да, қымбатшылық болса да, жаңағы Европадан арзан ғой, енді Европаның визасына бір төлейсің, о жақта ішкен суының өзі одай қымбат дегендей. Үйлердің стилі осындай сол заманда соғылған, қазір бір. Осы үйлер, достар, әдейі, мысалы, осы жердің климатына арнайлап соғылған ғой, тастан асты, үсті ағаш, терезелер қақпасы. Және құрылысының бір ерекшелігі бар екен енді. Сейсмопоисте жатамыз, көрдіңіз, ағаш белдемше. Жер сілкінісіне де жаңағыдай төтеп беретіндей ғимараттың тұрақтылығын, аяқта қалуын арттырады екен. Міне осындай стильдегі үйлер. Османлы үйлер деп айтады кейде осыларды. Османлы үйлер дегенде. Отель ішінде өте көп, өте көп. Әдемі көрініспен жартас дедім ғой. Жартастан теңізге көрініспен отельдерді табуға болады. Мынадайда мені қараңыз, қандай ескі үйлер сақталған. Осылардың бәрінің иесі бар. Мұрадан, мұраға қалған ғой ата бабасынан. Сатпай отырғандар бар. Әйтпесем сататын болса, тура жанда ғимарат сияқты әдемілеп кәдеге жарататындар бар. Осындай колорит Түркияны айтады ғой, енді нағыз өмірдің колорит. Гобелен кілемді көресің деп. Бәрі бар Түркияда. Әдемі әуен. Ну не екен? Отель ма? Мына бір жер. Кілем галереясы дейді. Көрейік. Кілемдер галереясы. Мерабалар. Қош болдық. Мынадай міне. Әдемі дүниелер бар екен. Сәлем достар. Осындай әдемі қолөнер бұйымдарын, мынадай күшті сувенирлер алып кете аласыздар. Енді осы жерде бәрі бар, енді керектің бәрі. Мерабалар. Мынау инжир деген жеміс. Инжир. Не қадар бұл? 100 лира. 100 лира, иә. Бір табағы 100 лира. Тешекке дерін. Мына жаңдай айтқанымдай, астыңғы қабаты тастан, үстіңгі қабаты ағаштан көтерілген үйлер. Сондай мен әдемі көшелер. Мынау отель, иә. Мынандай тарихи отельдер де бар. Түсіруге рұқсат бар ма жоқ па білмеймін, сонда да түсіріп алайын мүмкіндігінше. Сондай күшті отельге тоқтасаңыздар болады. Бассейнімен бұлар. Hello, can I check? Just from here. Only here, from here, okay. Мен тек өш жерден ғана түсіріп ал дейді. Мынандай күшті балконымен тарихи үй, тарихи ғимарат. Мына мозаика тастан шығын қандай әдемі. Осылай. Достар, міне үлкен кісілер де саяхаттап жүр. Қуанам енді. Адам баласын ел көріп, жер көргенде не жетсін. Мына жер отель, ресторан дейді. Мына атамыз тоже әдемі екен. Ал міне. Mm-hmm.
Yüzükler. Tabii taşlardan yüzükler. Bir akta yine de kol jetimde bağda. Karımız. Kanda edemi köşeler. Осы мен Калейчиді аралағанда ылғи да көзіме түсетіні мына бір малина түстес үй. Бір әдемі тартымды сондай. Өзіме осы ұнайды. Достар, қараңыздар, мынадай да күшті отель бар екен. Кірген хаузымен. Dostlar, osılay, osılay sayıqattağında keremet küştü əsir alasızlar. Men qanşa aynalıp kelsem de, kazır gelgen, jaŋa gelgen turist yaqtırım. Mına artımdağı atelde keremet eken, tarihi orında ornalasqan. Al, men özime ınağan mına üydi körsteyin sizler. Mine mınaday. Astıngı qabatı da bar bunun. Бұл үйдің иесі бар. Қазір мысалы адам өзі тұратын адамдар сатпаған. Қандай күшті е, тарихи орында өмір сүрген. Күшті. Сәр секунд. Хостелдер де бар. Осылай Анталияға келсеңіздер енді. Әсіресе жастар, мысалы, ел көрем, жер көрем десеңіздер, осындай Анталияның Калейчи, Шарамполь, Марканталия деген сауда дүкен маңына тоқтасаңыздар, солай Анталияда орналасқан тарихи орындардың барлығы көбісі осы жерде, тұрысы Калейчидің аймағында. Осы жақтардан отель алып, тоқтап, теңізге де түсуге болады, тарихи жерлерді көруге де болады. Ал бірақ балашаға 5 жастан аспаған болса, олармен одан да теңіздің жағасында жатқаным жақсы. Өйткені бәрібір де күн ыстықта келесіздер. Бала шаға шыдамайды, Анталияның ыстығына әбір ішіп кетеді. Сол үшін ал бірақ бойдақтар бала шаға бір 7 жастан жоғары болса, беймарал жүре алады. Солай оларға да пайдалы ғой, енді әдемі неше түрлі жерлерді көрген. Мынадай Аладдиннің майшамдары бар. Аладдиннің шәйнектері бар екен. Көрейінші маған да бір. Енді мынадай базарлар да барлығы бар ішінде. Барлығын табасыздар, достар. Ағаш ыдыстар. Киім кешектер бар, бірақ бұл жақтардан киім алуға болмайды. Өте ұмыт қаланың ішінде сауда дүкендерінен алғаны абзал. Мына жаңағыны айтқан табиғи тастар. Әлгінде ғана айтқан едім. Ал алдымыздағы мұнара, бұл да тарихи орын, кесік, минаре, мешіті. Достар, әлгінде айтқанымдай барлық тарихи орындар осы жерде. Мына мешіт кезінде шіркеу болған. Өте үлкен шіркеудің жерін алып жатыр, өте үлкен. Римдіктер кезі ма, гректердің кезі ма, білмедім бірақ. Латын тілінде ма, грек тілінде ма, жазулар бар. Мынадай үлкен бір шіркеудің жері, қазір мешіттің қызметін атқарып тұр. Жаңа айтқанымдай, мешіттерді бөлек түсірген өзі осы түгендеп, Калейчидің мешіттерін. Осы мешіт іші өте үлкен, сыртына шағын болып тұр ғой. Кірсеңіздер, асты полының біраз жері шыныдан, және ескі ғимараттың қабырғалары
жерге астына қарай кеткен соларды көруге болады. Енді өте қызықшы. Бірақ мен ары қарай кеттім. Жағалай кафелер, туристтарға қызмет ететін орындар. Ішіңіз піспайды, қарныңыз ашпайды. Басы денсаулық пен қалтада азымыз ақша болса болды. Достар, видеоны алып жатса, сұрақтар болса қойыңыздар. Достар, міне осындай Анталияға келіп жатсаңыздар, аэропорттан түсіп бірден таксиге Калечи десеңіз, осы жерге әкеп тастайды. Booking жасамай тікелей келсеңіз арзанырақ болады. Қанша дегенмен мынадай әдемі көшелер. Сосын сіздер де келсеңіз, I was in Turkey деп айтасыздар. Балық дәмханасы. Енді қараңыздар, осылай кезіп келе жатып, алдыларымыздан ақ теңіз шығады ғой. Ақ теңіз. Торс таулары, қазір Бей даулары дейді. Бұрынғыша аты Торс таулары, ақ теңіздің бойында. А, мінекі тағы бір тарихи орын. На, қазір Домалақ мұнараға барамыз. Оның аты қазір айтамын. Оның аты Хыдырлық көлесі, Хыдырлық. Алдымнан мынандай көрініс шыққаннан кейін сөйлеу артық деп ойладым достар. Ал міне, асты төрт бұрыш қылып соғылған, үсті цилиндр тәріздес. Бұл ғимарат сол жаңағы Рим императоры Адриан салған деген болжам бар, нақты бірақ белгісіз. Бұны дейді енді кезінде келген кемелерге ақ теңізде жүрген маяк ретінде болған дейді, күзет болған дейді портқа келген кемелерге. Мына қазір қазба жұмыстар әлі де жүргізілуде. Қараңызшы, маңайынан тағы да бір қаланың сұлбасы шығуда. Қараңыз, көрдіңіз бе? Мына цилиндр астында да бөлмелер бар екен негізі. Судың деңгейінің көтерілуімен біраз шайылып кеткен дейді. Астында кейбір жаңағы фрескалар сақталған. Оған сәйкес бір батырдың мазары болған дегенде болжам бар екен. Хыдырлық күлесі, бірақ мына төбедегі, қаз айтайын, бір жерден оққан бар, мына бөлшекті селжұқтар заманында қосымша салынған екен. Әскерлер жаттыққан дегендер ойларды оқыдым. Әскерлер жаттыққан, һәм күзет боп тұрған. Осындай бір тарихи ғимараттың бірі осы Хыдырлық көлесі. Мына жаңағы османлы үйлері дейді, осман еві дейді. Османлы кезінде салынған үйлері, мынаның бәрі асты тас, үсті ағаштан айтқандай. Мына банан ағашы, білгеніммен бөлісе берейін. Міне осындай. Осы жер тура жа артымда міне мұнара тұр ғой, мұнара. Қарайлыоғлы деген парк. Осы парктың ішінде орыстардың елшілігі де бар. Білгенімді айта берейін. Осы жерде орналасқан, әкімшілікте орналасқан осы парктың жоғарғы жағында. Міне осы жерлерден де жаңағы жартас пен төмен тепкішектер бар. Шомылуға болады ақ теңізде. Қазір мына жерден ақ теңізді көрсетем. Міне достар, ақ теңізге осындай көрініс ашылады. Банадан бері жартастың үстінде деп айтып жатқан сөздерімнің дәлелі, қараңыздар. Мінеке, қараңыз, көне қаланың сұлбасы ашылуда. Осы түрк ағайындардың еңбегі ғой.
Осының бәрін сақтап қалған, бұзбаған кезінде. Кейбір. Ақтеңіз бүгін тыныш. Міне үйлердің көбі жартаста. Көрдіңіз бе? Жаңағы мына коллеги мен тұрған жер тура сондай жартас. Достар, осы Калейчи деген керемет туристік орын Анталиядағы отельдерде өте көп, қаланың басты сауда орталықтарына да өте жақын. Осы Калейчидан Коньялты жағажайына қалалық трамвай қатынайды. Сол Коньялты жағажайында Анталияның үлкен мұражайы бар. Мұражайды тамашаласаңыздар болады. Енді осы видео арқылы сіздерге Анталияның нағыз туристік жерлерін қалай Анталияда арзан өз жолыңмен келіп кетуге болатындығын айтуға тырысамын, тырысып жатырмын. Мысалы, әуежайдан түсе салып, Калейчи десеңіз, кез келген таксисті әкеп тастайды. Сол жерден букинг жасамай-ақ отель тауып аласыз жаяу жүріп. Бір ғана бірақ бала шаға болса, әрине алдын ала дайындалған отельдер дұрыс. Бірақ өздеріңізге әрине өз жолымен көрем қалан көріп кетем азмаз ақшаға десеңіз жыл мезгілінің кез келген уақытында келе аласыздар. Достар, міне осындай әдемі көшелер, енді бәрін түсіндіре берсем қазір Калейчидің, онда бір екі күндік видео шығады ғой. Сіздерге қалдырам, өздеріңіз келіп аралайсыздар бұйырса. Ал қазір бір әдемі бір манзара дейді түркше. Әдемі көрініс көрінетін андай террасаны көрсетем. Арнаға лайк басып жазылды ұмытпаңыздар. Анталияға келіп кетудің тиімді жолдарын айтамын әлі де. Міне қалай әдемі гүлдермен осылай қыдырып жүресіз. Әдемі уақыт өткізуге болады. Мермерлі көшесі деп, сокак деп көшені айтады Түркияда. Осымен былай жүреміз. Ана кісілер пластик жинап, қағаз, картон жинап күн көреді. Сириядан келген босқындар сенит сатып жүр. Гүлдердің иісі күшті, шоптыр зайтын ағашы. Содыр қанық. Қазір осы жерден бір мәрмәрлі деген мәрмәрлі деді қойын. Не бар? Пляж бар. Соған. Мына жұрттар шомылып жүр екен ғой. Мына осы Калейчидің пляжы осы. Мына тепкішектермен осы жерде. Бұл жер енді халық пляжы болмаған үшін кіру бағасы. Осыдан екі ай бұрын сұрағанда 100 лира едім. Қазір жаннан өтсем сұраймын. 100 лираңыз қазір 1800 теңге. Бір нандай шезлонг пен бір жандай қол шатыр. Ой, құдай-ау, нандай зонтик береді. Сөйтіп осылай. Судың мөлдірін ай. Осылай шомыласыздар. Әдегізі жартастарда жарықтар бар екен.
Ғалымдардың айтуынша жарықтар бүгінгі күнде 16 сантиметрге ашылыпты. Кез келген уақытта сыр беруі мүмкін екен. Әдемі таулар. Мына таулардың ортасының бәрі көне қалалар, бұрынғы ежелгі өркениеттер мекендеген қалалардың ізі бар, қалдығы бар, сонда бір керемет орын. Анталияның төңірегінің бәрі сондай. Аралап көргенге күшті. Неше тұр. Үңгірдір. Достар, осындай Калеичи ауданы. Міне лиман. Мына жерден яхта туралуға болады айтпақшы. Қазір өтеді екен бағаларын айтамын сіздерге. Қымбат емес. Осы жерден қайыққа кемеге мініп. Жер орта теңізі мынау жартастың бойымен біраз жерге дейін сіздерді қыдыртып жаңағындай су бұрқаққа шейін апарып қайтып алып келеді. Міне мына бір келе жатыр ғой қазір. Осылай қыдырып қайтуға болады. Лиман дейді мына жерде. Шарында жаңа мына мынау жаңағы пляжға түстім, мермерли деген. Қазір көреміз бағасын сұрайын. Жәрдемі екен осындай. Рестораны бар. Достар, қазір 150 лира екен. Таңғы 8-ден кешкі 8-ге дейін істейді. Душы бәрі сол бағаның ішінде. Шезлонг береді, шатыр береді. Сондай әдемі жер екен. Осы Калеичиге тоқтасаңыздар, теңізге де түсе бересіздер. Міне, оның теңізге де түсесіздер. Тарихи орынды да көресіздер. Көне Анталияны да көресіздер. Анталияның қызып жатқан қазіргі тұрғындарының үйлерін өмірінде көресіздер. Бәрі осы ауданда ғой негізі. Кейінгі Анталияда осының маңайынан бастап ары қарай өрбіген ғой. Сол себепті нағыз Анталияның жүрегі десе болады осы жерді. Міне. Мынадай мермерли деген жер. Мына жерде кісі топталып қапты біраз. Мына кемелер жаққа түсейін деп жатырмын. Оның да бағасын сұрап кетейін. Zahra. Zahra. Достар, кактустың гүлдеп тұрғанын бірінші рет көрдім. Сирек құбылыс қой негізі. Осылай міне тікен гүлде гүлдейді. Жақсылап жағдай болса, тікен гүлде гүлдейді. Балықтар жүзіп жүр. Бияқта яхталар балықшылар да осы жерде қайықтарын қояды. Лиман болған соң балықшылар да осы жерден кетеді балық аулауға. Мынаның бәрі сол көне қаланың қабырғалары міне достар. Көріп тұрсыздар. Мінекей. Билеттер деді, билетті билет дейді түркіші. Сату сатыш. Көз көреміз. Мені орысша жазып кетті ғой. Яхтада бір бағдарлама 45 минут. Екінші, үш түрлі пакет бар екен. 6 сағат шомылу тамағымен. Аралдарға барады екен. 2 сағат. Қазір. Мына жерде бұның бағалары 1 сағат 45 минут 300 лира, 2 сағат 500, 6 сағат 800 лира екен. Қой қатты қымбат емес. Адам басына ғой, ә, негізі. Адам басына енді көресіздер. 6 сағат тамағымен жаңағы островта шомылдырғаны 800 лира дегеніңіз қазір жобамен 16 мың. Достар, жаңағы яхта турдың
6 сағаттығы тамағымен островтарға апарғандығы 15 мың теңге екен. Ал ең арзаны жана 45 минут жаңдай жалпы көрсетіп шығады. Ол 5500 теңге және 12 мың теңгеге бір сарқаманы көрсетеді. 2 сағат қыдыртады. Сонда екен бағалары. Кісі басына ғой бұл. Бір адам басына. No, banan ağaçı, mınadai japırak körsenizdir, әлемде en ülken japırak, bu banan ağaçına tiyesili. Eni qarağınız, mına banan ösüp kele jatır. Mına. Mına endi qıdıratın turistik audandağı tamaqtardın bağası mını körüp tursuz. 5-6 mın jobası. Ана осының бәрі Калечи деген жерде Анталияның қақ ортасы дейміз ба, Анталияның бастау алған жері. Мынау мен Анталияның ең кішкентай мешіті Искеле Джамии дейді. Османлы кезінде соғылған. Оған дейінде астында Селжұқ заманынан бір көне мешіт болған дегенде болжам бар. Сосын мына жерде тарихи 40 мердебен дейді, 40 тепкішек деген. Тарихи орындардың бірі. Мына осы жермен бағана жоғары жаққа көтеріліп кетуге болады. Осымен. Жаңағы 40 тепкішектен бөлек, мына жерде лифт бар алдымызда. Лифтпен де жоғары шығып кетуге болады. Міне осындай достар, егер осы Калечиге келсеңіздер, шоп тур жасауға болады. Жаңдай Түркияның асханасының ұлттық тағамдарының дәмін татуға болады. Барлығын табастар Калечиден. Сосын осында яхта тураласыздар. Жаңа көрсеткен пляжым да бар. Бәрі бір жерде ғой, көріп отырсыздар, тарихи орындар да бар. Негіз айтады ғой, осы кезінде бағанағы атталосқа айтқан екен, сен жердің жәннатын тап жердің бетіндегі жұмақ жерді деп. Сонда осы Анталияны таңдап осы жерге тұрақтаған екен. Жер бетіндегі жұмаққа ұқсас әдемі мекендердің бірі осы Анталия. Мен ойлаймын, кейін осы түрік ағайындар болмағанда осы біз қазақтар, қара қазақ теңіз көрмей өтер ме еді, әйтсем осы жер ортаның Франция, Италия, Испанияға қараған жағына қазір мұрныңның ішінде кіргізе алмайсың ғой, визасы қымбат, ол жақ өте қымбат. Қайта түрік ағайындардың арқасында визасыз 90 күн осы Түркияға кіріп шығуға болады. Ешкім артық сұрақ қоймайды, мазаламайды. Сол үшін осындай мүмкіндік бар заманда ел көрген, жер көргенге не жетсін. Балық сүйетін қауымға балық та бар Калечиде. Бағасымен. Достар, міне менің жаңағы жүрген жерлерім. Ана тұрған мұнарадан бастады. Мына жердің бәрі сол етегі Калечи деген жер. Міне көне қабырғаларды көріп тұрсыз. Мына әдемі қызыл шатырлы үйлер. Мына лиман, ақ теңіз, мына лифтімен түстік төмен қарай. Жағалай бәрі кафе, ресторан. Мінекей. Осындай Анталияның ғажап табиғаты. Анталияда тек қана тарихи орын емес, мынадай керемет өсімдіктерді де көресіздер достар. Достар, міне енді айналып кеп осы мұнара ориентир болады ғой сіздерге, осы ирек мұнара. Мына жерді Джумхурет алаңы дейді, Джумхурет мейданы. Осы жерде бір митинг, қандай да бір жиеніш шара, концерт болса, жаңағы парадтар болса осы алаңда жиналады. Орталық көшелердің бірі. Так, достар, енді тарихи жерлерді көрсеттім. Калечидің ішінде отельдер бар екен, білдіңіздер. Енді қазір мен сіздерге
тура жанагы мүсүн бар ғой атталостыңшы соның арқа жағына барамын о жақты Шарампол дейт сауда көшелер орналасқан және мынау Калечидан арзанырақ отельдер орналасқан бір бөлшегі кәдімгідей қала тұрғындары тұратын қала тұрғындарының жанағы сауда саттық жасайтын көшесі ең арзан отельдер сол көшен бойында енді ол отельдер де тап-таза жап жақсы тек Калечида сіздер жандай әдемі ескі тарихи ғимараттың ішінде жатсаңыз отельде жандай теңізге жақынырақ бұл жерде кейін соғылған кәдімгі кішкене тартар бөлмесі бар отельде жатасыздар бірақ таңғы асымен барлығы да жап жақсы ал достар мынау атталостың үстін бізге ориентир болсын енді осыдан былай қарай жалғастырамыз жолымызды сосын мен сіздерге көрсетем осымен тіке жүрсеңіздер Марк Анталия деген сырты түрлі түсті қандай кафельмен қапталған Анталияның танымал сауда ойын сауық орталығына барамыз сол жерден ары қарай видеомды жалғастырамын достар міне түрік түрімі пісіп жатыр тауықтан сиыр етінен қазір достар мен су ішіп алайын дедім мына жерде деймін ба тазалыққа мән бергенін айтамын да мін дезинфекциялық сұйықтығы да тұр тап таза тракс қағаздар әйтсем кейде анау Таиланд жақтан видео көрсетеді ғой енді кішкене қорқынышты достар әлі келе жатырмын мына екі жақтағы дүкеннің бәрі киім кешек аяқ киім тұрмыстық техника жергілікті халықта тура осы жерден алады бәрі керегін осы жерде біз тура арзан бағалар бағанағы атталостың ескерткішінің арт қарап тұрған жағы арзан алдыға қарап тұрған жағы қымбат жерлер ғой бір киім бір дүние бірақ бағасы жермен көктеп отыр міне ал бірақ сауданың ең дұрысы бұл жақта жаңағыдай сауда орталықтары бар ғой Марк Анталия солардың ішінен алған жақсы олай деу себебі енді қанша дегенмен мысалы Тифаль мына жақта бір жерде тұруы мүмкін дейікші түпнұсқа бар оның басқадай жасалған баламасы бар сапасын тек көріп қолмен ажыратып қана сезе аласыз біле аласыз киімге де дәл солай бұл жақта арзанырақ болса тура бірдей болып тұруы мүмкін түрі бірақ шын түпнұсқалар жаңағыдай ресми орталықтарда ғой сауда дүкендерінің ішінде ал міне мен айтқан сауда орталығы осы есте қалатындай түртісі Марк Анталия деген достар енді жаңа айттым ғой енді қазақтар демалсын арзан қалай келіп кетуге болады дегендей міне Марк Анталия осыдан былай қарай жолдың мына екі беті де отель міне Билге хан тұр оның арт жағы да отель жаяу жүріп көріп тауып аласыз мысалы аэропорттан түсе салып Марк Анталия десеңіз таксистке осы жерге әкеп түсіріп кетеді өзіңіз тауып аласыз қазір сіздер үшін бағасын сұрап беремін сосын көп отельдерде хамам ішіне кіреді сұрап алыңыздар кейде болады да отельдер бағасы бірдей біреуінде хамам бар біреуінде жоқ болады сол үшін хамамы барына барған жақсы мысалы мынау отель монстр деп тұр да мына асты жақыннан көрсетемін сонда хамамы бар міне жолды өтіп алдым қараңыздар осы үйлердің асты керемет кафе асхана дәмханалар мынау міне монстр деген отель жақындайық осының өзінің отельдің бағасына кіреді хамама және мынадай күшті лаунждың таңғы асы беріледі
Осы тар екен ғой мына осы. Қазбағасы сұрайды. Достар, мына отельдің ішіндегі 2 адамдық орын 1700. Мерекей. Айбай. 1700 хамамы мен тамға асы мен. Осындай кіре берісінде 2 арыстан бар. Міне, осы бұл жерді Шаранкөл дейді, трамвай жолы. Мен бойындағы көше трамвай жолы. Достар, бағалар осыдан бір жыл бұрынғыдай емес. Соғыстың басталғаны бар және Түркия өзінің бұрын-соңды болмаған өзінің бір кризис бастан кешіріп жатыр, инфляциясын. Өте қатты қымбатшылық болды, күрт бағалардың өсуі Түркияда. Әйтпесем, Түркия осыдан 2 жыл бұрын ғана бір керемет ағандай демалуға шында да бір өте арзан жер болған екен ғой. Бізде оны білген жоқпыз негізі. Қазір мысалы біз осыдан 2 жыл бұрын келдік деңізші, сол кездегі баға мен қазіргі баға жер мен көктей. Әсіресе мынау Ресей мен Украина соғысынан кейін бағалар мүлдем күрт өзгерді. Бірақ сонда да бұл жердің бағалары басқа жерден көп арзан. Достар, міне негізгі көше мына жақта қалды, трамвай жол. Енді қараңыз, соның жағында міне бір отель тұр. Қазбағасын сұраймыз. Достар, міне сұрадым, мына бір отель 850 лира екен, бір 2 кісілік. Міне осылай бағалар, енді әр қалай ғой. Ішіндегі жайлылығына байланысты бөлмелерде ремонт қаншалықты, қаншалықты жаңа дегенде. Міне сондай.